Ел аумағында іске асырылып жатқан осындай мемлекеттік бағдарламалардың орындалуын қадағалауды күшейту керек. Бұл шаруаға Нұр Отан партиясының бақылау комиссиялары жауап береді. Осы күнге дейін ел бойынша жұмыс істеп тұрған 317 бақылау бекеті заңға қайшы 3,5 мыңнан астам дәйекті дер кезінде анықтаған. Бірақ қол жеткенге тоқмейілсуге болмас. Бұл туралы жоғарғы партия мектебінде өткен партиялық бақылау бекеттерінің мемлекеттік бағдарламаларды іске асырудағы рөлі атты семинарда айтылды. Онда басты 3 мәселе сөз болды. Алдымен сыбайлас жемқорлықпен күресті күшейту, екінші ел аумағында жүзеге асып жатқан мемлекеттік бағдарламаларға бақылау орнату және жауапкершілікті арттыру. Үшінші мәселе бұл мемлекеттік органдардың басшылары, партиямыздың мүшелерінің жауапкершіліктерін арту. Мысалы, көптеген жерлерде жемқорлыққа салынып жатады. Коллективтерде сол коллективтердің басшыларының жауапкершілігін қалай арттыру болады? Біз заң жүзінде қазір соған келіп жатырмыз. Бізге өте сондай пайдалы семинар деп есептейміз. Партиялық бақылау бекеттерін қалай жұмысын жандандыру, қалай халықпен жұмыс істеу, сол қалай бақылау жасау, қандай нәтижелерге жету, сол жағын бүгін енді бізге түсіндіріп айтады деп есептейміз. Семинар жұмысы 3 күнге жалғасады. Жоғары партия мектебінде алғаш рет электронды тестілеу өткізілмекші. Шараға қатысушылар көрген білгенін, көңілге түйгенін семинардың соңғы күні өтетін тест жұмысында пысықтайтын болады.